астанада дүние дүниежүзілік көшмелер ойындары салтанаты түрде ашылды рәсімге мәртебелі қонақ ретінде қазақстан президенті қасым жомарт тоқаев өзбекстан президенті шавкат мирзиеев қырғызстан, қырғызстан президенті садыр жапар қатысты сонымен бірге құрметті қонақтар қатарында түрікменстан халық мәслихатының төрағасы берді бердымұхаммедов татарстан Раисы рустам Миниханов, саха республикасының басшысы айсен николаев монголияның үшінші президенті намбарын энхбаяр бар ашылу салтанатында дәстерлі түрде спорт делегацияларының шеру өтті салтанатты жиында мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев арнайы сөз сөйлеп әлемдік ауқымда өтіп жатқан айрықша маңызды шараға қатысу үшін қазақстанға келген бауырлас мемлекеттердің басшыларына мәртебелі меймандарға және спортшыларға шынайы алғысын жеткізді президент көп, көшпенділер өркениеті дүние жүзі тарихында өшпес із қалдырған өркениет екенін айрықша айтып өтті екі сағат бойы үш мың өнерпаздың қатысуымен заманауи сахналық технологиялар мен мультимедиялық дизайн қолданылған ауқымды музыкалық театрландырылған қойылым көрсетілді сондай ақ ашылу салтанатында халық әртісі димаш берген өнер көрсетті айта кетейік бесінші жүзілі көшпенділер ойындары астанада 13-ші, үшінші 13 қыркүйек аралығында өтеді дүбірлі додаға әлемнің 89 елінен 2430 мың төрт жүз қатысушы тіркелді қазақстан құрамасынан 261 спортшы қатысады көшпенділер ойындарында 21 спорт бойынша 97 медаль жиынтығы сарапқа салынады медальдің жалпы саны 581 дана көшпенділер ойындарынан шамамен төрт шетелдік бұқаралық ақпарат құралдары хабар таратады ойындар думан қонақ қазанат ипподромы этна, ауыл, жақсылық үшкемпіров атындағы жекпе жек сарайы және алау мұз мен астана арена кешенінде өтеді